Ассаламу алейкум. Декабрьнын 27-сі Қарамышғалының 1399 күні студияда Мавиле Мухтарова чалышам. Чигос Веумеровның имайысы Путинның мемориетіні махкемеге шекейет етті. Адвокат Николай Полозов мечлис рейсінің муавинлері анги бұйруқ есасында азат етілгеніне айдынлатмаға талап ете. Русия адвокаты Вея Қырымлы Зенандашидым Семедляев бұл меселеде Русия президентінің мемориетіне мұражат еткені ділер, ләкин бұл малимат гезлі деп жауап берілді. Полозов бұл Русия ана есасына зыт келеді. Подал сегодня два административных иска в Тверской районный суд города Москвы. Это суд, на территории которого располагается администрация президента. С требованием, во-первых, признать решение об отказе в представлении данных, содержащихся в указе, незаконным. И, во-вторых, обязать администрацию президента предоставить соответствующие указы. Принимать решение, в результате которого администрация президента проиграет крымским татарам, на это суд российский пойти не может. Но для нас это будет тоже позитивный исход, потому что в случае отказа мы обратимся в вышестоящую инстанцию, в Московский городской суд, и впоследствии мы сможем обратиться в ЕСПЧ. Ишгалчилер межлис рейсінің муавинлері Илми Умеров яқтым Чайгозны октябрь айының соңында Түркияге теслим еттілер. Чайгоз 2014 сенесі февральның 26-сында Украина топрақ бүтінлігіне қол тұтып митингінде олған қалабалықларының тешкілетмесінде қабатланып 8 ел апыз жазасын алған еді. Илми Умеров есе Русия топрақ бүтінлігінің бозмасында қабатланып 2 ел яшау тарзы колониясына үкім етілген еді. Владимир Балухны махкемеден хастаханеге алып кеттілер. Ақшейх районының Ишгалчы махкемесінде о ярамады. Тебе ярдым машинасы екі кере чақырылды. Кешкенсене Владимир Балухның евінде тынту кечірілген еді. ФСБ 90 патрон тапылғанына бөлдерді аман-аман бір ел о СИЗОда ятты. Декабрьдің бірінден башлап есе евапсынде бұлына. Балухның имайысы ве ақорчалайчыларыңа қаршы репрессияларының себебі евінде асқан Украина байрағы олғандыр деп тушыне. 10 рубль атлы Қырым марафонына тарқалы. Аққоршалайшылар бір кішілік наразылықларының иштиракчилеріне берілген пара жазаларыны өдемек үшін флешмоб илан етті. Ерімада сакенлері ве дүнияның фарқлы көшелерінде ешаған инсанларыны Крымский марафон хэштегі ile ресімлеріні пайлашмаға чағыралар. Бір кішілік наразылыққа шыққан Қырым татарларының пара жазалары умумен аман-аман 1 миллион рублиге етті. 75 кіші пара жазасын алды да 5 инсанның махкемесі январь айында олacak. Октябрьдің 14-інде yüзден зейде Қырым татары ешқалчилерінің япқанларына қаршы бір кішілік наразылықларға шыққан адам. Ләкин оларны бір акцияда иштирак етмесінде қабатлайлар. Татар жемат әрбабы Рафис Кашапов азатлыққа шықты. О Русияде топрақ бүтінлігіні шағыруф япқанында қабатланып махкум етілген ilk кішідір. Рафис Кашапов 2014 сенесі декабрь айында апске алынғаныда. Бұның себебі ичтимай ағларда пайлашқанлары олды. О Қырымны ишғал алтындағы топрақ олара қадландырып, Украина ве Түрк дүниясыны қоршаламаға чағырғаныда. 2015 сенесі сентябрьнің 15-інде Кашапов 3 жылға үкім етілген еді. Будаққалары Донецк ве Луганск вилейтлерінің ишғал етілген топрақларындан 74 Украина сыры азат етілмелі. Интернетте яйынланған видеода көрінеке Луганск апсханесінден Украина сырлеріні чықарып алмашыв ноқтасына yollaylar. Ukrayna ise memleketімізге қаршы cinayet işlеген 306 terörist ve Rusiya arbeyini teslim edecek. Akşamға yakın azat etilgen Ukraynalılar Kiyev'ge gelecek. Uçakları saat 19'da Borispol havalimanına konmalı. Donetsk ve Lugansk vilayetlerinin işgal etilgen topraklarında 160 Ukraynalı esir olup kalı. Lakin işgalciler 97 kişi hakkında ayta. Владимир Гройсман бүгін азат етілечек әсірлеріні тұшынечегіні ваде ете үкімет рейсін әсірлерге әрбір құрантанын проблемлеріні үгірінмеге авали етті. Владимир Гройсман әсірлерінің алмаштырығы мувафақиетлі олар деп үміт ете. Бұны о үкімет топлашуында білдірді. Всю допомогу, починаючи від медичної і завершуючи соціальну підтримку, фінансову підтримку родин, які багато років в дуже складних умовах боролися цією величезною несправедливістю.
Зустрінь своїх іжтимай ағларда ісірліктен азат етілечек 74 Украиналыны Борисполь авали манында қаршыламаға чағыралар. Акция штиракчыларыны бедава алып кетечеклер. Ақшам саат 5-тен башлап, Бориспольская метро станциясындан авали манына автобустар юрежек. Акция штиракчылары қошылмаға істегенлеріне янына девлет байрақлары, топ, чечек ве язулы шарларына алмаға чағыра. Ишгалчылары сейлян етілген барышықны кені бозды дұшман аттеш ачқаны себебінден бір Украин аскерелі ақылды учаскер яраланды. Рус ишгалчылары майын атычы ве бұйық калибрлі пулеметларны қолланды. Кечкен күні олар Украина мәйежілерінің ноқталарына 6 кере атеш ачып, яңа ел мұнасибетінен илян етілген барышық аңлашмаларыны бозды. Қырым işgali вақтында Украина арбейлеріне рудбе ве дайрелер теклиф етілейді. Бұны арбей деңіз құветлерінің команданы Игорь Воронченко Януковичның девлет хайынлігі давасындағы махкемеде білдірді. О, оңа Ростовда дайре бермеге ваде еткен еділер деді. Русиялилер Украина силалы құветлері команданлығының сақты ферманларыны де чықара екен. Посадовими особами Головного управління розвідки до мене надійшла інформація стосовно спонукання для проведення агресії з боку Російської Федерації. При проведенні зимової олімпіади в Сочі Південно підпорядковувалось 4 бригади швидкого реагування. Місце дислокації – це Ульяновськ, Тула, Псков, Тольятті і Іваново. Ті бригади, які потім блокували частини військово-морських сил. Қырым татар милли меджлесі ве құрылтайы Қырымда хакимиет чықарajak қарарларда иштирак етечек анаяса органлары олажақтыр. Бұның үшін анаяса комиссиясы Қырым статусына деңіштірмек керек. Ішчі группа Украина анаясасы үшін деңішмелер азырлады. Бұны меджлис рейсінің мәслихатшысы Арсен Жумадилов АТР телеканалының яйнында айтты. Ніхто не зможе від завтра казати про те, що ці органи, їхній статус незрозумілий і так далі, і так далі. В цих змінах йдеться про те, що це є представницькі органи корінного народу. Ми знаємо, що Конституція України містить всі її норми, є нормами прямої дії. Тобто вже завтра ми можемо йти із цим до Мін'юсту, до Держстату і говорити про те, щоб і Курултай кримськотатарського народу, і Меджліс кримськотатарського народу були зареєстровані згідно цих норм, як представницькі органи корінного народу. Тобто це те, за що ми боролися дуже довго. Украина анаясасына Қырым статусынен бағлы түзетмелеріні теклиф еткен ішчі группаның эркянына Меджлис азалары Украина президентінің мемориет векелері, yüksek hususi mahkeme temsilcileri ve alimler kırdı. Витиха muhalifleri arasında Меджлис рейсі Рифат Чубаров ve Қырым татарларының лидері Мустафа Жемилевде барлар. Русия башқа девлетінің топрақларыны қырсызлап, епханларыны яланлар ненгізлежек ола бөлі бір фықырны Британия журналисті Русия Тешвиқатшы каналының жанлы яйынында сеслендірді. О деді ке Русия халқара оқуқны өкренсе медени дүнияға айт олыр. О вақытқа қадарысе санкциялар алтында қалажақтыр. Вы сделали катастрофическую стратегическую ошибку, нарушив не только международный закон, а тоже вы потеряли Украину. Вы просто сделали так, чтобы вся Европа сейчас стояла против вас. Россия из-за этого стала слабее, менее уважаемая, беднее. Это плохо, господа. Ишгалчылар Қырымның шельф ерлеріні мезаттан сатажақ ола. Русия үкіметі Азақ ве Қара деңізлеріндегі шельф фондыны сатма қанун лейхасыны таздықлады. Тезден бұл весіға Девлет Думасына берілежектір. Мезатларының илян етілмесі ве лицензияларының берілмесіне дайыр қарар үкімет тарафындан қабыл етілежек. Кремльнің парасы бетті Русия едек фондыны бұсіне бұттулней төкетежек. Русия малия нәзірлігі бойле хулясалар чықарды. Бір ел ішінде Русиялелер едек фондундан 1,5 триллион рублей масраф етті. Русия қанунларына көре кележексіне едек фонды вемели эяллық фонды бірлешмек кереклер. Ноябрьнің 29-ында Русия иқтисадиятының энергетик ве банк секторларына қаршы санкциялар ішке тұшырылды.
Ишгалчылар Украин номераларына, рус номераларына деңіштірмеген қырымлыларға пара жазасына бермеге азырлана. Январьның бірінден башлап, яңа қайделер ишке тұшырылы. Кредитке алынған яда векелетнаме есасында қоланылған Украин номералы машиналар да жезалана жақтыр. Ишгалчылар машиналарны ғайрыдан ресмелештірмек үшін яңы елға қадар мүддет бере. Киборги фильмі Кенни рекордларына қара. Ахтым Сейтаблаевның левхасы 20 миллион гривна қазанда. 3 hafta içinde оны 250 bin дензеде инсан бақты. Бүгін Киборги фильмінің режиссері Молодость кинофестивалінің мүкафатын алды. Оны кинофестивалінің мүдірі Андрей Халпақча берді. Дякую. Так, я не побачив верховину, але я сподіваюся, маю мрію, що ми обов'язково там будемо. І я особисто як режисер, якого запросили знімати фільм Захар Беркут, я користуючись службовим положенням, запрошую наших продюсерів та оператора обов'язково подивитися. Шымдылек бұл соңғы хаберіміздір саат 3-те заманны украинче сейретіп, яңа хаберлерні білмеңіз мүмкін, аты әрілі олыңыз.